Сәлеметсіздер ме, балалар? Сәлеметсіз апай. Балалар, көңіл күйлерің қалай? Керемет. Ал балалар, сендердің осындай көңіл күйлерің тамаша кезінде мен сендермен қазақтың ұлттық ойыны қанталапай ойынын ойнағым келіп отыр. Балалар, осы қанталапай ойынын бастамас бұрын мен сендерге қанталапай ойынның ережесін айтып өтейін. Және де мынау қолымдағы қоржынды көріп отырсыздар ғой, балалар, осы қоржындағы асықтарды ішінде ең үлкен асық бар, ол қан асығы болып аталады, балалар. Қазір мен сендерге ойын асықты тастаймын. Сол ойындағы асықты сендер өз тиесілі асықтарды алғаннан кейін, балалар, ортаға асықты тізбектеп өтеміз. Және де соның ішіне ең үлкен асық кімге түссе, сол ойын ережесін бастайды. Түсіндіңдер ме, балалар? Қанталапай, қанталапай. Кәне, ойын басталды, алақай. Қан асығы кімге түсті екен, балалар? Мансұрға түсті. Ал тізіңдер, балалар, қолдарында асықты. Балалар, қан асығы Мансұрға түсті. Ойын ережесі бойынша ойынды Мансұр бастайды. Ата ғой барын. Мансұр. Бәрекелді. Балалар, тиген жоқ, балалар көп тұрсыңдар, асыққа тимей қалды. Ендеше балалар, мен Мансұрға сұрақ қойып өтейін. Балалар, ойын атап өтесің ба? Қазақта қандай ұлттық ойындар бар? Арқан тасыс, қосқу, асырату, арқан тасу. Келесі балалар, пәрәбі келе ғой. Ата ғой, асықты ата ғой. Асығы тимеді, балаларға пәрәбіге де біз сұрақ қойып өтейік. Пәрәбі, рәміздегі ата қойшы. Ой, бәрекелді. Бақра баламыз тағы да екі асық жинап алды қоржынына. Бүгінгі ойынымыздың, қанталапай ойынымыздың жеңімпазы Нұрлан Бағжан баламыз жеңімпаз атанды. Ал балалар, бүгінгі ойын өздеріңе ұнаса, осымен ойынымыз аяқталды.